осы бізде ғана ма қазақтарда әлде басқа ұлттардың бәрінде бар ма? Скорый келе жатқан кезде неге үй жинап кетеміз біз? Особенно ана больной, үйдегі ауырып жатқан адамға скорый шақырдық, келіп амал жоқ келу керек десең, атып тұрып түрін жинап алып, бет қолын бір жуып, үйдегі ең әдемі ракурсқа тап-таза диванға барып жатып алады ғой. Жоқ, ауырған адам деген быт-шыт болып жата береді ғой. Олар әлде, білмеймін, біздің баяғыда үйде скорый шақыратын кезде ақылдасып шақыратын, еще біздің қазақтарында ғой, орыстар деген кішкентай деп жөтелсе шақыра береді скорый. Бізде мынандай әдет бар, скорый шақыруға да қорқамыз ғой, біз қатты ауырып жатқанның өзінде. Үлкендер, өлә құдай, скорый шақыра бермеңдер, жаман әдет, ол есіктен скорый шақырып жатқан. Отравление болып, быт-шыт болып жатсаң да ше. Қой деп, өзіміз бара салайық деп. Сөйтіп отырамыз. Особенно еще бір рет менің інім сөйтіп отравление болды да, кіреберісте жатыр, әдемі диванға жатқызған, төсек бәрі таза, кіреберіс тазалап тастағанбыз, раковина бәрін жуып қойған, өлтіріп кіреберісте бесиі бар тұғын, салмақ өлшейтін, соны да сыртып қойғанбыз, өйткені бізге кірген кеткен скорийдің барлығы сол бесиге салмағын өлшеп кететін тұғын. Ана салдыр-гүлдір машинадан біріншіден екінші үйге барамын, салмақ түсіп қала ма деп ойлайтын шығар. Сөйтіп бір кезде енді ана құсып жатыр да інім, скорый шақырып қойғанбыз, скорый келді бір кезде, легені келіңдер дейді ғой. Сөйтсе үйде екі леген бар тұғын, біреуі жырылып қалғанда есіктің алдын сыпыруға, сөйтке жууға қойған. Соны алып келсем, мама көрді ана легендігі. Түсіндім ғой, леген проверкадан өткен жоқ деп. Құсуға келетін леген емес анау. Келе бердім леген ғой, просто скорийдің көзінше андай леген шығарып қоймайды. Біздікі әдемі легенге қысамыз ғой.